қаладағы мұрагер мектебінде жұлдызды жаңбыр атты мерекелік шара өтті. Салтанатты жиында жыл бойы білім бәйгесінде үздік нәтиже көрсеткен оқушылар мен ұстаздар марапат төрінен көрінді. Білім ұясында 300-ден астам ұстаз 3000 оқушыны білім нәрімен сусындандыруда. Соның ішінде 3 тілде оқытатын дарынды балаларға арналған арнайы сыныптар да бар. Биылғы оқу жылында аталмыш мектептің шәкірттері пәндік олимпиаданың қалалық кезеңінде 44 жүлделі орынды иеленді. Ал 12 оқушы облыстық кезеңге қатысып, оны үздіктер қатарынан көрінді. Енді олар республикалық пәндік олимпиадада облыс намысын қорғайтын болады. Дәстүрге айналған жұлдызды жаңбыр салтанатты шарасында білім бәйгесінде дараланған оқушылар марапатталып, олардың ұстаздары мен ата-аналарына құрмет көрсетілді. Біздің мектептің басқа да оқушыларын мотивациялық тұрғыда алға қарай жетелеу, сол сияқты барлық оқушы жеңімпаз бола алатындай етуді көрсету, білімге ынталандыру. Мен негізі өзім өзге ұлт өкілімін, ұлтым Беларус, бірақ қазақ тілі мен үшін ана тіл секілді, және де қазақ ұлт өкілі маған өте жақын, салт-дәстүрге өте жақын. Жалпы мектеп бізді өте қатты дайындайды, сабақтардың үстінде бізге түрлі тестер беріледі, түрлі жаттығулар беріледі.